Перу астанасы Лиманың шығысында лай көшкіні жүріп 8 адам қаза тапты. Дағы 8 тұрғын үстіссіз жоғалып кеткен. Ел президенті Ольяянта Умаала апат аймағында төтенше жағдай жариялады. Толассыз құйған нөсерден кейін жүрген лай көшкіні Лиманың орталық өңірі жалғайтын тас жолды жауып тастаған. Билік өкілдері табиғи апат аймағындағы зардап шеккен халыққа шұғыл азық-түлік пен су жеткізіп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Перуде биыл селдің салдарынан жалпы 28 адам ажал құшып, 1300-ге тарта үй қураған болатын.